оңтүстік кореялық себу жолаушылар кемесінің капитаны адамдардың жаппай өліміне кінәлі деп танылып өмір бойына бас бостандығынан айырылды. Бұған дейін сот алқасы 70 жастағы Ли Чжун Сокты темір торға 36 жылға қамау туралы үкім шығарған болатын. Естеріңізге сала кетейік, себу кемесі былтыр 16 сәуірде суға кеткен болатын. Апат салдарынан 295 адам қаза тапты. Ажал құшқандардың 250-і 15-19 жас аралығындағы оқушылар болатын. 9 адамның мәйіті әлі табылған жоқ. Оқиға кезінде кеме бортында барлығы 476 адам болған. Жоғалғандарды іздеу амалдары былтыр қараша айында тоқтатылған. Жоғалған 9 адамның мәйітін қалайда табуымыз керек. Мен осы талапты айтудан танбаймын. Өйткені марқұмдардың денесі отбасына қайтарылуы тиіс.